Жыл сайын әйелдерге қатысты зорлық-зомбылықсыз 16 күн халықаралық акциясы аясында қараша айының 25-нен 10-шы желтоқсан аралығында республика бойынша түрлі іс-шаралар ұйымдастырылады. Осы акция аясында 2-ші желтоқсан күні Түркістан қалалық ішкі істер басқармасының мәжіліс залында іс-шара болып өтті. Аталмыш жиынға мерейлі отбасы байқауының жеңімпазы Елтай Бимағанбетов, Түркістан қалалық әйелдер кеңесінің төрайымы Дүйсенкүл Жамболова, Түркістан қалалық ішкі істер басқармасының жергілікті полиция қызметінің әйелдерге қарсы зорлық-зомбылық тобының аға инспекторы, полиция майоры Досыбекова Мария, қала әкімдігі аппаратының ұйымдастыру жөніндегі бас инспекторы Олжалғас қатысты. Жиында сөз алғандар әйелдерге және балаларға қатысты зорлықтың алдын алу, кәмелет жасқа толмағандарға психологиялық қолдау көрсету мәселелері бойынша түсініктемелер берді. Біз қазақпыз, ар-намысы сақтаған, қиын сәтте жауға досын сатпаған, көршілерге біреу келіп тиісе, қол қусырып үйде болып жатпаған. Біз қазақпыз, алға басқан тірлігі, сөзіне сай еңбегімен ерлігі, 130 ұлт бір анадан туғандай өте күшті ынтымағы бірлігі. Біз қазақпыз, елбасының бауыры, өркендеуде оның елі ауылы, бүкіл әлем мой, бүкіл елді аузына қаратып, мүрікеуінің. Біз қазақпыз, майда емес іріміз, әлемдегі озық елдің біріміз. Қазақ елін білгім келсе, ағайын Астананы барып бірін көріңіз. Жалпы Құдай біздің қазаққа берген қай жанын болса да, жер жанын болса да, ақыл жанын болса да, сөз жанын болса да, тіпті қазақтағы кейбір қасиетте басқа ұлттың ешқайсысында жоқ. Қай ұлтта бар мысалы, қазақ деген сөз не аңдамды оқып, не аңдамды деп қазақ болып шығады. Қазақты қанша құдалады, бірақ қазақ сол-сол үйінде қалды. Қазір таңның өзінде 131 елде 7 миллионнан астам қазақ жұрттар біледі. Соның барлығын жайлап біздің елбасымыз түрлі саясатпен шағып кетіріп жатыр. Сондықтан қарақтарымыз осы жердің өзінің иесі болған бұрын. Бұдан бұрын 1894 жылы Ахмет Байтұрсынов Құдайға шүкір 6 миллион қазақ болып тұрмақтан әлеген қазақ қазетінде жазған сөйтті. Ал оған 121 жыл болды. Сол 6 миллионның әр қайсына 5 баладан 4 баладан болғанда осы оқиға қанша қазақтың болатын өздерінде есептей беріңіздер. Акцияның негізгі мақсаты әйелдерге қатысты зорлық-зомбылықтың алдын алу, зорлық-зомбылықты жасауға бейім адамдармен жеке профилактикалық жұмыстарды жүзеге асыру болып табылады. Шара барысында тақырыптық бейнеролик көрсетілді. Республикалық мерейлі отбасы байқауының жеңімпазы Елтай Бимағанбетов тағылымды әңгімелер айтып, адамгершілік құндылықтар жайлы өлеңге де кезек берді. Мемлекетіміздің тәуелсіздігіне 25 жыл қарсаңында кеше өткен бірінші желтоқсан күнгі президент алға тұңғыш президент күнімен мерекесінің қарсаңында ішкі істер басқармасының қызметкерлерімен қаламыздағы республикамыздағы өнегелі отбасының жеңімпазы Елтай Бимағанбетов ағаларымызбен кездесу ұйымдастырдық. Кездесу барысында көтерілген мәселе бір барлық адамзат өміріндегі 25 жыл деген бір адамның өмірі сол 25 жылдағы біздің еліміздің жеткен жетістіктері туралы айтыла отырып, елге жасалынып жатқан игілікті істері жөнінде пікірлестік. Әйелдерге қатысты зорлық-зомбылықсыз 16 күн акциясы аясында қаламызда осы мақсаттағы дөңгелек үстелдер мен тренингтер жалғасын таппақ. Олжас Сілесұлы, Әбубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан. Қазақстандық патриотизмді қалыптастыру сондай-ақ тәуелсіз Қазақстанның даму жолындағы елбасымыздың еңбектерін дәріптеу мақсатында 30-шы қараша күні Түркістан аумақтық балаларға арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығында мерекелік шара өтті. Орталықтың қызметін алатын балалар аталмыш шараға мерекелік бағдарлама әзірлеп,
өз өнерлерін көрсетті. Елбасы жайлы мәнерлеп оқудан өткен сайыста өлеңдер оқып, көрермендер қошеметіне бөленді. Тәуелсіздік қасиет тұнған ұлы ұғым атты аталмыш шараны өткізуге осы мекеме мен қалалық әкімдіктің жастар ресурстық орталығы мұрындық болған. Бүгінгі біздің орталықта балалардың ұйымдастыруымен өзіміздің 1 желтоқсан тұңғыш президент күніне арналған іс-шара өтті. Міне осы іс-шарада біздің балаларымыз өз өнерін көрсетіп, өздерінің орталықта жатқан мынау тәрбиеленіп жатқан балаларымыз тәрбиешілердің жаңағы музыка маманының арқасында өздері әрдайым осындай бір мерекелік күндерге байланысты іс-шара өткізіп тұрамыз. Мен соның іс-шараның барысында жаңағы тәуелсіздік жайында, тұңғыш президент жайында өздерінің сондай бағдарламалары бойынша өлеңдерін айтып, билерін билеп осындай бір шара өткіздік. Жыл санап мүмкіндігі шектеулі балаларға деген қоғамның көзқарасы өзгеріп, оларды қоғамның бір мүшесі ретінде қарауға бет бұрғаны байқалуда. Балаларға арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығында әр мереке сайын осындай шараларды өткізіп, қоғамда болып жатқан жаңалық өзгерістерге мүмкіндігі шектеулі балаларды қатыстырып отыру дәстүрге айналған. Олжас Тілесұлы, Әбубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан. Түркістандық құқық қорғаушылар тұңғыш президент күніне орай футболдан сайыс өткізді. 1 желтоқсан күні қаладағы Аманбай стадионында өткен байрақты бәсекеге қалалық ішкі істер өкілдерінен құралған футбол командалары қатысты. Шараның ресми бөлімінде сөз алған қала әкімінің орынбасары Ғани Рысбеков және қала әкімінің аппарат басшысы Қанат Мылтықбеков айтулы мерекемен құттықтап, сайыскерлерге сәттілік тіледі. Тұңғыш президент күнімен бүкіл түркістандықтарды шын жүректен құттықтаймын. Бәріңізге табыс, жақсылық тілеймін. Әрине, тұңғыш президентке оңай болған жоқ. Сонау 91 жылдар өздеріңіз білесіздер, тәуелсіздіктің алғашқы жылдары 50%-дан төмен азамат кедейшілік деңгейінде болды. Жұмыссыз, пенсия пособия жоқ, халық кішкене дағдарып қалған жағдайда, осы елді осындай жағдайда қабылдап алып, елді үлкен деңгейге елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы жеткізді. Сондықтан да бұл күн біз үшін ерекше мереке, қала бойынша тойланып жатыр. Мына бүгін ішкі істер басқармасы басшылығына рахметімізді айтамыз. Бүгін спорттан іс-шара өткізіп жатыр. Сондықтан да осындай іс-шаралар қаламызда көптеп өткізіліп жатыр. Сол себепті барлық осы іс-шараларға қатысып жатқан азаматтарға, жалпы түркістандықтарға шын жүректен бүгінгі мерекеменен құттықтай отырып, отбасыларыңызға жақсылық, бақыт, береке тілейміз. Түркістан қаласының әкімдігі және қалалық дене шынықтыру және спорт бөлімі ұйымдастырған шараның мақсаты ішкі істер қызметкерлерінің физикалық дайындығын жетілдіру және салауатты өмір салтын насихаттау болып табылады. Жарыс соңында өз кәсібилігімен көзге түсіп, жүлделі орындарға ие болған командалар алғыс хаттармен марапатталды. Олжас Тілесұлы, Әбубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан.